Петропавлда Гаухар патшайыма сулық байқа өтті. Үші санатындағы 25 қатысушы ерекше атақ пен бағалы сыйлықтар үшін күресті. Әріптесім тарқатып айтсын. Ақылына көркі сай, 2019 жылдан бері Петропавлда Гаухар патшайыма байқауы дәстүрлі түрде өтіп келеді. Жоба осы жолда ерекше форматта ұйымдастырылды. Байқаудан бір ай бұрын күнделікті түрлі шеберлік сағаттар, тренингтер өтіп, қатысушылар психолог мамандарымен кездесті. Байқау ережесіне сай арулар сахнада шығармашылық, интеллектуалды қабілеттерін көрсетіп, этностильді киіммен сәнді көлік үлгісін таныстырды. У девочек 4 этапа. Байқау 4 кезеңнен тұрады. Бірінші кезең таныстыру деп аталады. Кейін арулар жұртшылыққа өз өнерлерін паш етеді. Соңында сән үлгісін көрсетеді. Бұл байқауға әрқайсысы бір ай көлемінде дайындалды. Сұлуда сымбатты, білімді де өнерлі аруды анықтайтын байқауға 3 жас санатында 25 адам қатысты. Олардың алғашқысы 14 пен 22 жас аралығын қамтыса, кейінгісі 23 пен 33 жастағылар, және соңғы санат 34 пен 40 жас аралығындағылар. Бұл жолы олар 3 номинация бойынша бақ сынамақшы. Аруларының ішінде ерекше қазақи стилде көзге түскен Бейнегүл Валеева. Ол 34-40 жас аралығындағылар арасында бақ сынады. Осындай сұлулық байқауына алғаш рет қатысып отыр. Дегенмен сахнада өзін сенімді ұстады. Мен Бриллиантовая королева конкурсына бірінші рет қатысып тұрмын. Үшінші категорияда өте қуаныштымын. Мен осы конкурстың ұйымдастырушыларына үлкен алғысымды айтқым келеді. Жалпы өте керемет деңгейде өтті, түрлі мастер-класстар өттік, нутрициолог, психолог, зумба бойынша мастер-класстар болды, керемет. Әрине қобалжып тұрмын, мен бұнда өзімнің талантымды көрсеткім келді. Бірінші образым қазақ аруын көрсеткім келді, ал екінші этнопоказда мен керісінше батыр қазақ қызын көрсете білдім деп ойлаймын. Байқа қорытындысы бойынша қазылар алқасының шешімімен бірінші орынды кіші санатта Ксения Череда, екінші санатта Сабина Оспанова, ал үшінші санатта Ботагөз Саду иеленді. Ал негізгі бас жүлде дауыс беру арқылы анықталды. Гаухар патшайымы Бибігүл Оразбаева атанды. Оған теңізге демалуға жолдама табыс етілді. Әсем Кенжеболатова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.